қаңтарда жалпы ішкі өнімнің өсуі 3,6%-ке дейін жеделдеді, ал өткен жылғы қаңтарда 2,9% болған. Негізгі капиталға салынған инвестициялар 3,1%-ке өсті, жылдық инфляция 5,6%-ті құрады, бұл 4,6% нысанының дәліз шеңберінде. Экономиканың барлық базалық салаларында 10 нәтижеге қол жеткізілді. Құрылыс 12,5%-ке, байланыс 9,8%, сауда 5,2%, өнеркәсіп 4,1%, көлік 3,6%, және ауыл шаруашылығы 2,6%-ке өсті. Өнеркәсіп өндірісі 4,1%-ке өсті, өндеу өнеркәсібі кен өндіруге қарағанда жоғары өсуде. Жеті өңірде өнеркәсіп 4,4%-тен 19,5% аралығында өсті.